Шығыс Қазақстандағы аягөзде жол жегіне қыс бойы жиналған қар еріп, сол су маңдағы су баспананың жер төлесіне кірген. Тіпті еденнің бетіне дейін көлкіп шыққан ағыны қатты су барлық бөлмелерге кіріпті. Баспанасы бүлінген үйдің иесі енді екі бөлмесін ғана паналап отырмын дейді. Су кіргеннен кейін полдың бәрі, еденің бәрі су болды, еденің бәрі жұлып алдық. Қазір екі бөлмеде тұрып жатырмыз. Үй иесінің айтуынша, дер кезінде көмек келіп, жертөлеге толған суды сорып алған. Бірақ аз уақытта ескі үйдің қабырғасы жарылып, іргетасы үгітіліп кетіпті. Үй иесінің алаңдайтында осы, бірақ жергілікті билік өкілдері бұл үй қараусыз қалмайды деп сендіріп отыр. Біздің әкімшіліктен мамандар барды, актіні орнына жүргізді, жаңағы су именно ауыз судың құбырымен дұрыс жасалмағандықтан үйіне су кіргендігі бәрі анықталды. Ол кісінің өзі бірге жүрді, ол кісінің үйіне су кірді. Сіздің құбырыңыз дұрыс емес деп ондай істеме айтып тұрған жоқпыз. Жалпы көмек болады.